Білімді балалар құрметке бөленді. Петропавлда ауыл мектептерінің оқушыларына арналған жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі аяқталды. Дәстүрлі додада өңірдің түкпір-түкпірінен жиналған 420 ұл-қыз 2 күн бойы мықтын анықтады. Олар 13 пән бойынша бақ пен бап сынады. Бүгін жеңімпаз бен жүлдегер атанған 133 жас марапатталды. Оларға медаль, диплом және естелік сыйлықтар берілді. На сегодняшний день по количеству медалей. Бүгінгі таңда ең көп медаль еншілеген аудандар белгілі. Көшбасына Айыртау, Ғабит Мүсірепов және Қызылжар шықты. Олимпиаданың өту барысы қатаң бақыланды. Ал оқушылардың жұмыстарын жергілікті университеттің оқытушылары бағалады. Қатарының алда атанған ұл-қыздармен байланысты үзбейміз. Олар алдағы уақытта республикалық сында өңір намысын қорғайды.